Кеш жарық, қазақ елі, қалайсыздар, амансыздар ма? Сториске шықпай қалған біраз шаруалармен жүріп жүріп енді босап жатырмын. Ауызашарға баратырық. Қайға десеңіздер, өзіміздің постоянно баратын жеріміз, енді ұят болып кетті енді, шыны керек. Кешелі бері Алматыда ауа райы пасмурно болып тұр. Пасмурно дегенде андай бұлтты да, бірақ не жаңбыр жаумайды, не күн шықпайды. Соған қарағанда жаңбыр жауа алмай жатыр ма, или болмаса басқа қалаларда жаңбыр жауып жатыр ма? Негізі жаңбыр жауса, күшті болар еді, ә? В общем, Алла Тағала жеңілдігін беріп жатыр ғой. Оразаларыңыз қабыл болсын. Алматыда сәл бір жарты сағат ақ уақыт қалды. Қалайсың? Кеше красавица емес анау. Мына лифт таныс па, достар? Бүгін ауызашарға қазір бір ақ минут қалды, үлгереміз. Міне, өзіміздің братанның үйіне келе жатырмық. Екінші үйіміз біздің. Братанның сүрленген ет бар дейді, соған келе жатырмық. Бізде күшті ауызашар болайын деп жатыр. Ауызашар осы үйде ме? Ассалаумағалейкум. Жарапазан айтып келе. Еттің иісі қайда? Жарапазан айтып келе жатыр. Братан, қалайсың, амансың ба? Осындай жақсы көремін. Мә, иттің иісін ай, братан, қалайсың? Денсаулық? Сен бір. Мә, братан, иісі деген прямо анау деген жеңешем ау деймін. Ай, осы алтын жеңешем, жақсы көремін. Ойбай, жеңеше, не болып қалды? Жеңешем, бүйтіп бүйтіп пісіремін. Қалайсыз, жеңеше, амансыз ба? Ауырып тұр екен, сәл сәл көз тиеді дейді. Бешбармақты өлтіріп жатыр, иә, иісінен. Базар жоқ, братан, мен банка алдым андай, иә, братан, үйде тек мынаны көрсетпесең. Жеңеше, беліңді, беліңді тартшы, айналайын, беліңді. Сатпай. Ас болсын, ас болсын.